кеш, құрметті алматылықтар, және де әсем қаламыздың қонақтары, ашық аспан астындағы Көктөбедегі музыкалық кешке қош келдіңіздер. Бай тамаша кеш, шары қазақ елі, армысыздар, керемет ару қаламыздың керемет ардақты аяулы сүйікті тұрғындары және қонақтары, бүгін мінекей Жұлдыз ТВ арнасы өздеріңізге Көктөбедегі кездесу атты тамаша мерекелік концерттік бағдарламаны ұсынып отыр. Ендеше тағы да осынау әр сәрсенбі аса күтетін кешке қош келдіңіздер дейміз. Құрметті достар, дәл бүгін осы кеште осы тамаша сәттің жүргізушісі, 100 жылдық тарихы бар Қазақ радиосының дикторы, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі сіздермен бірге Гүлмиран Әлібай. Құрмет, қошемет! Және бүгін менің жанымда серік болып осы керемет кешті жүргізетін әріптесім, талантты жүргізуші Диас Бітім Мырзаға қошеметтеріңіз. Сонымен көңіл-күйіміз қалай? Жан жақта қыдырып жүрген барша қала тұрғындарын және қонақтарын өнер сүйер қауымды бері қарай сахнаға шақырайық. Қазір өте керемет концерттік бағдарлама сіздер үшін. Бүгін елімізге танымал өнер жұлдыздары әннен шашу шашып, жадыраған жайнаған жаздың кешін керемет көңілдетпек. Ендеше жұлдыздар Көктөбеде, бері қарай асығыңыздар. Ал біз концертімізді бастайық па, бастамайық па, Диас? Қалай ойлайсың? Достар, бастаймыз ба? Қаттырақ бір қошемет тұрып қояйық, кеттік. Шынымен де Гүлмира ханым Алматыда туып, Алматыда өсіп, Ақбас Алатаудай арман шыңдарына қанат сермеген жастардың мүмкіндігі де жоғары екенін естен шығармаймыз. Себебі Алматы өнер ордасы, талай дарабоздар мен дүлдүлдердің шыңдалған мекені. Дұрыс айтасың, бұл керемет арман қала, ару қала Алматы қаншама таланттардың жұлдызын жақты. Иә, осы керемет қаланың тұрғыны болғанымыз үшін біз өзімізді бақытты санауымыз керек. Қаламызды құрметтеп, қадірлеп, аялап, сүйе білуіміз керек. Ендеше Көктөбеден артқа қарасаңыз Алматы қандай тамаша. Ал сол тамаша көріністі қарай отырып, ән тыңдағанға не жетсін? Әрине, шынымен де осы сәттің қуанышын, қызығын қатар бөлісейік. Сіздер үшін қазақ өнерінің маңдайалды майталмандары, даламыздың дарабоздары өнер шырқайтын болады. Ендеше алғашқы концерттік бағдарламамызды бастамас бұрын отандық шоу-бизнесте өзінің стилі, өзіндік ырғағы қалыптасқан, ешкімге ұқсамайтын өнерпаз ол кім? Әрине, 2006 жылдары Суперстар Қазақстан жобасында бәрімізді таң қалдырған. Иә, әлі де содан бері өнерде еш шаршамайтын, қазағының амандығын тілеп жүрген әнші Кентал. Қарсы алыңыздар. Қарсы алыңыздар. Қош келдің. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Көңіл күй қалай, бәрі жақсы ма? Ең біріншіден Жұлдыз ТВ-ға көп алғысым. Алғысымды білдіргімге отыр, себебі осындай әдемі жерде Көктөбенің басында концерт құрастырып. Құрметті қонақтар, Алматының қонақтары және алматылықтар, сіздерді тек қана жақсылық тілегім келіп тұр. Сіздерге бай болыңыздар, аман болыңыздар, бәріміз жақсы болайық, аман болайық. Ал концертімізді бісміллә деп бастайық. Смысла нет, и смысла нет идти к концу.
Әдемі, әдемі, көп рахмет. Осы жерде ұсыныс жасаған жігіт бар екен. Жаңа ғана ұсыныс жасады өз жұбайына. Аттарыңыз? Шарабат сезім. Құттықтап жіберейікші, кәнекей. Шабалақтап. Бақытты болыңыздар. Бақытты болыңыздар, қашанда. Келесі ән өкінішке орай санда келе алмайды. Сондықтан сіздердің көмектеріңіз керек болады. Кеттік, бастаймыз. Келістік пе? Сандының орында айтатын боласыздар. Окей? Посмотри мне в глаза. Ну смотрю. Видишь, больно, слеза. Промолчу. Ты причинил мне боль. Ты предал нас, ты проиграл свою роль. Ну-ка послушай меня. Не хочу. Зачем ты кого-то нашла? Я ушла. Хранитель очага. Ты нас не спасла. Ну что же ты меня не ждала? Жаль, мы теперь чужие. Жаль, просто разучили. Жаль, разучились прощать. Я больше не хочу мечтать. Жаль, мы теперь чужие. Жаль, просто разучились. Жаль, разучились прощать. Себя. Любимая, я больше теперь не твоя. Прости меня, ты все разрушил сам. Теперь уйди ко мне, больше не приходи. Тебя на руках я носил. Ты все убил. Я только тобой одной жил. Не дорожил. Ну как не дорожил? Тебя одну любил. Люблю и все еще не забыл. Жаль, мы теперь чужие. Жаль, просто разучили. Жаль, я больше не хочу мечтать. Жаль, мы теперь чужие. Жаль, просто разучились. Жаль, разучились прощать. Я больше не хочу страдать. Прости меня, я ошибся. Слишком поздно. Көп рахмет. Келесі ән «Ревнивенька» деген. Демалыстарыңыз жақсы өтсін. Жақсы демалы, рахаттанып қайтыңдар. Прекрати истерить, постоянно в чем-то винить. Как всегда на жалость давить, прекрати слезы лить. Мне не надо в уши лепить, будто
будто перестал тебя любить. Ну скажи мне, зачем создавать, когда нет проблем? С подозрением, где ты сейчас и с кем? Ну не делай мозги, у меня есть только ты. Лучше свою нежность подари. Обижена на меня, а за что не понимаю? Обижена на меня, да и ты сама не знаешь. Обижена на меня, я тебя люблю, ты знаешь. Ревнивенькая, я тебе не изменяю. Знаю, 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 я тебе не изменяю. Знаю, знаю, знаю. Кричишь, что снова молчишь, всякую ерунду мне говоришь. Я устал повторять, нужно просто мне доверять, а не начинать все опять, что ты сходишь с ума. Бла-бла-бла-бла-бла-ла-ла-ла. Не гони, не порть все сама. Ну не делай мозги, у меня есть только ты. Обниму тебя, сюда иди. Обижена на меня, а за что не понимаю? Обижена на меня, я тебя люблю, ты знаешь. Ревнивенькая, я тебе не изменяю. Знаю, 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 я тебе не изменяю. Изменяю. Шучу. Көп рахмет. Құрмет қошеметтеріңіз, әуезі әндердің орындаушысы, әнші Кентал. Кентал, қошеметтеріңіз, иә. Кентал бір керемет бір көңіл-күйді баяу жеткізді, иә. Бәрімізге бір тыныштық сыйлап, мамыражай, осындай кеште әдемі осындай баяу әндерді тыңдап, бір демалыс сыйлағандай болды. Әрине, Гүлмира ханым, дәл қазір осы әуезі әнмен бірге қазақ даласында білімі мен біліктілігі қатар ұштасқан қазақ жастары керемет жетістіктерге жетуге, солардың бірі әрі бірегейі Төлетай Еркежан деген қыз бүгін міне қызыл диплом алуымен шын жүректен құттықтаймыз. Тамаша, дәл қазіргі сәтте жалпы мектеп түлектері, жоғары оқу орындардың түлектері ерекше қуаныш үстінде, барлығы аттестат, диплом алып, сондай бір керемет сәттерді бастарынан кешіп жатыр. Шын жүректен құттықтаймыз еліміздің мақтан тұтар, елеулі, қалаулы азаматтары мен азаматшалары болыңыздар. Өз мамандықтарыңыздың сүйіктісі болыңыздар деген тілегімізді айтамыз. Әрине, қандай керемет кеш, шынымен де кешіміз өз арнасымен бастау алуда. Жұлдызы болмаса, түннің көбелегі болмаса, гүлдің сәні кірмес деген. Ендеше, музыкалық жұлдызы арнасының әнкеші тек қана сіздердің көңіл-күйлеріңізді көтеру үшін ән салады. Бүгінгі мынау көктөбедегі тамаша жұлдыздар әлеміндегі кешке кім анасымен келіп тұр? Қол көтеріңіздерші. Анамызбен кім келді, қанекей? Тамаша, керемет. Міне, аналарымыз бізді бағып, қағып, түн ұйқысын төрт бөліп, әлпештеп, аялап, шаршады. Бірақ біз мінекей өстік, есейдік. Мінекей осындай керемет Алматының көрікті жерлерін анамызды, әкемізді ертіп, қыдырып, тамашалап, әдемі кешті көріп жүрген жайымыз бар. Осы аналар жайлы ән өте көп, Диас, білесің, е? Қаншама композиторлар ән шығарды, ақындар өлең арнады, әншілер оны халыққа жеткізді. Соның ішінде ең керемет ән ол анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деген сөзбен өрілген әсем ән.
Бәріміз жатқа білеміз, жатқа айталамыз. Ал сол керемет әнді өмірге әкелген композитор бүгін біздің сыйлы қонағымыз. Әрине, Гүлмира ханым дәл қазір қазақ сахнасының көк жалы, талай есті әндерді қазақ таласында тербірентіп жүрген Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, жалпы Америкадағы бүкіл әлемдік композиторлар одағының мүшесі, достық орденінің иегері, профессор, әнші Марат Омаров біздің сахнада. Омаров ағамызды қошеметпен шақырайық. Әрине, Марат ағамыздың әр әні биік, әр әні ел есінде мәңгі жаталады. Қош келдіңіз аға, көңіліңіз қалай? Ұлы дала елімде, Қазағымның жерінде, Алматының төріндегі мерекелік концерт құтты болсын. Мінекей біздің халқымыз көптен бері сағынып қалған, Гүлмира. Шынымен де осы күндерге жету халқымыздың арманы ғой, мақсаты. Сондықтан да мынау әлемді үрейлендіріп келген жаман індеттен құтылып, әрбір шаңырақта тек қана іңгәлаған тілшілердің дауысымен бақытты күндер болсын ағайын. Енді сіз аға, коронавирус кет деп айттыңыз ғой. Енді коронавирус жоқ деп айтыңызшы. Кетірдік, енді мәңгі жоғалып кетсін. Дұрыс айтасың, айналайын Гүлмира қарындасым. Коронавирус кет деп біраз жас балалардың иммунитеттерін көтеріп аластатып жаттық. Ал енді Құда қаласа, ол індет кетіп бізге тек қана бақытты күндер келсін. Бақытты күндер. Кел. Кәріке халқымыз бірге. Бақытты күндер. Кел. Ән саған әндер. Бер. Жарқырайды күн нұрындай айнала. Бақытты күндер. Кел. Ән саған әндер. Бер. Жарқырайды күн нұрындай айнала. Ашатын көңіл айнасы. Бұлбұлдар әні сайрасы. Бақытты күндер алдында айнала гүлдей жайнаса. Бақытты күндер кел ансаған әндер. Бер жарқырайды күн нұрындай айнала. Бақытты күндер кел ансаған әндер. Жарқырайды күн нұрындай айнала. Айнала. Тем, кому жутко в этот час, песенку я сочинил для вас. А ну-ка, страх, с лица долой, эти строчки ты пропой. Солнечные дни, да-да-да, радости любви, да-да-да. Счастье, любовь и радость навсегда. Солнечные дни, да-да-да. Радость и любви, да-да-да. Счастье, любовь и радость навсегда. In happy days, I believe you and I are forever. Happy days come, yeah. Sunny days come, yeah. Happiness and love will be with us forever. Happy days come, yeah. Sunny days come, yeah. Happiness and love. Рахмет сіздерге. Барлықтарыңыз осы өнерпаздарға дұғ олса балақта қошеметте қойық ардақтағайын. Келесі әнді Нұрсұлтан Стамбулды қойық, билейік Стамбулға.
Кәріке жастарын ортаға шақырамыз, кеттік. Позитив! Кәріке, әдемі, әдемі. Жастарымыз қайда? Ортаға, ортаға, ортаға. Кет, келіңіз. Хап-хап! Хап-хап! Көптен бері билеп өті, кәріке. Ап, бәрекет. Тамаша! Стамбул мен Алматы, сұлу жердің жанаты. Жеттім байлап қанатты Құшат толды күлдерге Туыр шұртқа келгенде Өз ұртымда сезіндім Бауырларды көргенде Ойна жастар ойна Тағы да тағы да тағы да Биле жастар биле Тағы да тағы да тағы да Ойна жастар ойна Тағы да тағы да тағы да Биле жастар биле Тағыда, тағыда, тағыда Әсеменге салайын Жүрсіктағы қиырда Туыс болу қиында Ерлік біздің салтымыз Тек өзгеге сиында Ойна жастар ойна Тағы да, тағы да, тағы да Биле жастар биле Тағы да, тағы да, тағы да Ойна жастар ойна Тағы да, тағы да, тағы да Биле жастар биле Тағыда, тағыда, тағыда Ардақ тағайын, халқым барда, арым таза, жүрек барда, жаным таза. Осындай халық үшін, ел үшін, осындай бүгінгі кешті сыйлап отырған Жұлдыз ТВ арнасының басшысы Қанат Ержігітке ду қолса бала қосымет деп қояйық ардақ тағайын. Бәрекелді. Ал енді сіздерге жаңа әнімді айтқым келеді. Өздеріңіз білесіздер жақында ғана сонау. Парижде болып, Пьер Карденмен бірге жолыққан кезде, ол кісі жақында өмірден озды. Бірақ өзден өмірден озса да сөзі қалған, жасаған жақсы амалдары мен іс-қимылдарын, іс-әрекеттері қалған осындай азаматтар, рухани азаматтар мәңгілік болады деп ойлаймын. Соған арнайы жазылған әнім бар. «C'est la vie, my friend, c'est la vie. Это энергия жизни и любви». Сондықтан да бізге әрқашанда Тек қана махаббатты, шабытты, асқақтаған, шарықтаған күндеріміз алдан кездессін. Қабыл алыңыздар, ағайын. Шел за тобою, любя, Не смотрела ты на меня, когда я увижу тебя снова. С
сердце моем тоска. Неужели далека? Скорее ко мне отзовись, любовь моя. Сочинил я тебе. Не могу тебя забыть, не знаю, как быть. Жду встречи с тобою всегда, любовь моя. Қашан 25-тегі жігіт Марат Омаров. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Марат Омаров. Қартаймаңыз аға. Жүзге келген кезде дәл осылай келесіз, құдай қаласа, иә. Көп рахмет, аман болыңыз. Құрметті достар, Марат ағамыз бір емес үш тілде ән шырқап, осындағы барша жиналған қауымның көңілін көтеріп тастады деп ойлаймыз. Дұрыс қой, Гүлмира ханым. Дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Құрметті достар, дәл қазір сөйлеме деген әнімен керемет өзіңіздің сүйікті әншілеріңіз Марат Омаров бізде қонақта. Аға, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы, өте жақсы. Әсіресе осы мына халықпен бірге осы төзімділікке шыдаған, сабырлыққа, қаншама шыдамдылыққа шыдаған біздің халқымызға ырза болып, бүгін концертте бірге шырқап жатырмыз. Бірлесіп шырқап жатырмыз. Бұндағы шырқаған мақсатымыз, арманымыз бақытты күндер келсін. Аңсаған әндер келсін. Әр шағырақта тек қана қуаныштың қалаған даусы келсін деп. Мінекей шырқап жатырмыз. Бұл мен өз атынан, жалпы өнерпаздар атынан, іншектерімнің атынан, тәлімгер ретінде, шәкірттерімнің атынан Жұлдыз ТВ телеарнасының осындай халыққа, елге жасап жатқан концертін мен шын көңілден қабылдап, ырзашылығымды білдіргім келеді. Әсіресе осы Жұлдыз ТВ басшысы Қанат жігітке арнайы, өткені қаншама жағдай болғанда да осы індеттерге қарамастан халықпен бірге жүретін, халықпен бірге мұңда да, қуанышта да, жақсы күндерде. Міне сондықтан да біз шабыттанып әрқашанда халықпен бірге осындай жаңа әндерді таныстырғымыз келеді, шарықтатқымыз келеді. Асқақтай берсін Қазақстан, шарықтай берсін, жасай берсін Қазақстан.
Ал енді сізге келер болсақ, сіз Қазақ радиосында талай жылдан бері еңбек етіп келесіз. Тағы да көптеген қырларыңыз белгілі. Сол қырларыңызды бүгін дәл осы сахнада халықпен бөліссеңіз. Мен тергейін дедің ба сен? Сіздің өзгеше қырларыңыз ашылып жатыр міне. Иә. Жалпы енді Қазақ радиосын тыңдайтын жан бар ма екен деп қояйыншы осы жерде. Бар, иә, Шалқар радиосын тыңдайтын жандар бар ма екен? Біз енді көрінбейтін журналистеріміз, көрінбейтін жүргізушілеріміз, қазақ еліне, әлемге біздің үніміз жетіп жатыр. Бүгін енді Жұлдыз ТВ арнасымен бірігіп жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Жұлдыз ТВ арнасы менің екінші үйім. Яғни осы керемет арнадағы концерттік жобаларды жүргізіп беремін. Бүгін мінекей арнайы шақыртумен келгеніме сондай қуанып тұрмын. Себебі осы Алматыда 25 жыл тұрсам да, Көктөбеге жетай болыпты көтерілмегеніме. Жетайдан кейін келіп, мінекей концерт жүргізіп жатырмын, өте қуаныштымын. Және бүгін үлкен жаңалығыммен келіп отырмын. Радио жүргізуші, журналист, асаба, концерт жүргізуші Гүлмира Нәлібай бүгін продюсер ретінде халыққа таныс болмақ. Әрине, Гүлмира ханым, Көктөбеде көңілді кештеріңіз, көңілді кездесулеріңіз көп болсын дейміз енді. Рахмет. Олай болса, бүгінгі Жұлдыз ТВ арнасында алғаш рет өзінің концерттік бағдарлама ретінде тұсаукесер рәсімін жасайтын өте талантты әнші, Қазақ ұлттық консерваториясының бүгінгі таңда үшінші курс студенті, бірақ дәстүрлі әнші, жақында ғана Қарағанды өңірінде өткен республикалық Жүсіпбек Елебеков атындағы ән байқауында бас жүлде алып келіп Алматыға қуаныш сыйлаған әнші. Қазір сіздер таныс боласыздар. Жаңа есім. Ел алдында мінекей керемет Көктөбеде ән шырқайтын өнерпазымыз Ақжол Өсербайды қарсы алыңыздар. Ақжол Өсербай, құрмет көрсетіңіз. Махаббат символы деп аталады.
Қаныңыз жұп болсын, жұмдан болсын. Қашық еттім өзіңе үміт сыйлап жанымнан нәзік дейді жүрегін ғашық қылар кім едің шын бақытты жанымның тек өзіңде білемін бөрім үшін өзіңді тауысып барды өзімді аңсау менен келемін келші деген сөзіңді еркелейсің назана күлімдейсің аз ғана болмас егер керегің жүрек қылың бозғама күлімдеші күнім болып келші жүрегімді ұсынам өтінемін сен үшін көңіліңді бөлші көз алдымда дидарың сен ешкімге қимадым сезіміңді білдірмей неге мені қинадың ай сырыңды ашыла босқа жаным жасыма мен бәріңді түсінем келші менің қасыма үмітім ойымдасың күн өтін іздеп тапсам болғаны жүрегіңнің гүлітін бақытым бұл бір менің сенің ғана гүлгенің жылу берер жаныма бірге кешкен күндерім күлімдеші күнім болып келші жүрегімді ұсынам өтінемін сенші күлімдеші күнім болып келші бір бақытың үшін көңіліңді бөлші Құрмет қошеметтеріңіз. Құрметті көрермен, келесі қонақтарымызды қарсы алыңыздар. Қасында тұрған Ақжол Мырза және де оның кереметті продюсері, кешіміздің жүргізушісі Гүлмира Налибай. Қош келдіңіздер. Тамаша, керемет. Көктөбеде өте әсерлі кеш болып жатыр. Жұлдыз ТВ арнасына көп рахмет. Осындай әдемі кештер көп болсын. Әдемі әндер, қазақтың әндері. Әуелей берсін, Алматымыз гүлденіп құлпыра берсін. Көңіл күйіңіз бен бөлісіңіз. Көңіл күй өте керемет, күшті, супер. Рахмет. Сізге де рахмет. Әдемі кеште көңілдірек би билеңіздер, себебі салқындай бастады, жаурап тоңа бастадық, е? Қазір Гүлмира ханым, мен ойлаймын осы жаурап тұрған, салқындап тұрған жандарды керемет бимен жылытайтын өнерпазымыз дәл осы ортамызда. Ендеше қарсы алыңыздар, көрген жанның көзі тоятын, сезінгенге сергектік сыйлайтын, сіздер үшін ән шалатын әнші, қазақ даласының дарабозы, қарсы алыңыздар, Ахан Отыншия, құрмет қошеме! Ахан Мырза келе жатыр. Қошемет көрсет қой, қалқалай аға! Әне де бейді ерекше өнерпаз! Көңіл күй қалай? Кешір! Бүгін қанша тойға кірдің? Бүгін қанша тойға кірдің? Айтшы! Бүгін той болған жоқ, бүгін біз тек Көктөбеде ән саламыз. Ендеше Ахан Мырзаға қошеметтеріңіз! Билейміз ба?
жар, бәрі мәңгі тұрмайды. Сол бір өмір сәт есімде қалмайды. Yes, I love you.
Ахан Отыншиев, қошеметтеріңіз, аман жүр, қай жерде жүрсең де, Ахан, жолың болсын. Қазақ таласын әуезі әнге, мәнді билерге тербеп жүрген Ахан Отыншиев, құрмет қошеметтеріңіз. Сахнадан қарап тұрым, қандай керемет Алматы жарқырап тұр. Осы ару қаламыздың 1000 жылдан аса тарихы бар, Алматы жайлы әндер өте көп. Соның бірін дәл қазір есіме түсіріп тұрған жайым бар, Диас. Сұлусың қандай астанам, қызғанам сені басқадан. Жүректі жырға толтырып, жайнай бер мәңгі жас қалам. Осы әнді естігендеріңіз бар ма? Естіген біз, жаттаған біз, ол кезде біз ауылда кішкентай бала едік. Көгілдір экранға қарап, әнші ән салған кезде бірге шырқайтын біз. Ол уақытта әндер жаттайтын біз кәдімгідей іздеп жүріп жаттайтын біз. Әрине, Гүлнар ханым, енді есті әндердің орындаушысы, әрине, дәл қазір осы сахнада сіздер үшін ән салатын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, әнші, супер красавица Бақыт Шадаева. Құрмет, құрмет! Браво! Қош келдіңіз! Неткен классика, неткен классика. Бақыт ханым да ешқашан қартаймайды. Әр қашан 18-дегі ару. Енді Алматы жайлы әнді біз қай жылы шырқап едік? Алғаш шырқаған жылымыз? 97 жыл болатын. Неке, 1997 жылы шырқалғаннан әлі күнге елесінде. Ендеше, тағы да Бақыт Шадаеваға қошеметтеріңіз. Көп рахмет. Қолдарыңыз бірге, достар. Алматы! Көктөбе! Айтаңыздар бірге, қолдарыңыз бірге. Байқалы. Бірге, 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 достар! Көктөбе, Алматы! Сен қайда жаным, аттанып барасың, қалдырып махаббаттың қаласын. Жанымда болсаң, жиі асылым. Ашқан
керемет боп тұр. Қалай билеп аламыз ба, достар? Дайте потанцуемся. Поем, танцуемся. Көк төбе.
бізде қонақта Бақыт Шадаева сіздердің сүйікті әншілеріңіз. Қайырлы кеш, құрметті достар! Бүгінгі әрине көңіл күйіміз өте өте қуаныштымыз, өткені көптен бері аңсап келген сахна, орындау және көрермендер және таза ауада. Сондықтан жақсы күндердің басы деп білем. Сондықтан осындай қуанышты күндер көп бола берсін. Қымбатты көрермендер, қымбатты достарым. Еліміз деп жарқырап, жайнай берсін деп тілеймін. Ең басы аман болар, дені сау болсын. Жақсы концерттер, қуанышты сәттер көп болсын. Бақыт Шадаева, құрмет қошемет! Диасты қалсаңыз! Браво, рахмет, керемет, неткен керемет пластика, көрдіңіздер, неткен керемет ән. Шынымен де осы әнімен Бақыт ханым осы жердің міне көркін қыздырды деген сенімдеміз. Ал енді құрметті қонақтар, қадірлі ханымдар мен мырзалар, кешіміз жалғасады. Бұл тамаша сәттің жаңаша бағытта өтуіне әрине осы музыкалық Жұлдыз ТВ арнасының еңбегі ерен екенін естеріңізге саламыз. Ендеше тағы да осы сәттің қызығын, қуанышын қатар бөлісуге ортамызға келіп отырған өнерпаз, қарсы алыңыздар, әнші Берік Сансызбай. Құрмет қошеметтеріңіз. Thank you.
Вивасмен, Вивасмен, Берік Сансызбай, қошеметтеріңіз. Құрмет, қошемет, Берік Сансызбай. Еңбек қор әнші мінеке, бишісмен келіпті бүгінгі кешке керемет дайындық пене, Диасен. Құрмет достар, шыныменде дәл бүгін міне Алатаудың айы оңынан туып, жұлдыздары күлім баққан ғажап түн, дәл осы сәтте шырқалар ән де бөлек, өзгеше би де бөлек десек. Дұрыс айтасың, көктөбеде ән тыңдап би билегендердің негізі арман жоқ деп ойлаймын. Бүгін ең бақытты жандар бүгінгі кештің куәсі болып тұр. Енді Диас, мына өнерде топтар бар ғой, білесің е? Не бір топтар бар, жарқыраған әндермен елдің сүйіспеншілігіне бөленіп, олар құрылады, тарайды, қайтадан қосылады мінекей. Оның ішіндегі ең мықты топтар тарап кетсе де қайтадан құрылады екен негізше. Бір-бірін қимайды бар ғой, жүректерін қимайды, әндерін қимайды, өздерін қимайды әйтеуір. Керемет, енді сондай топтардың бірі бүгін келіп отыр. Кезінде түсін мені, сүйіктіме деп бәріміз солардың әніне билеп, арасында жылап алатынбыз ғой. Көзіміздің жасын сүртіп, талай жігіттер ғашық болып, солар сезімдерін осы әндер арқылы жеткізген болатын. Әрине, Гүлмира ханым. Қандай топты айтып жатыр мен? Талайдың есінде кеткен естендердің орындаушысы міне, кинода талай әндер шырқаған, мысалға «Жаралы сезім» атты кинода керемет саундтрек жазған өнерпаздар. Қандай топ, кім білет достар? Жігер мінекей, ұмытпапты. Жігер тарап кеткен болатын, бірақ қайттан халық қосып алды үшеуін. Үшеу жеке-жеке әнші болған менде халық қосып алды. Себебі Жігерді жақсы көретті. Ендеше бәріміз жақсы көретін Жігер тобын қарсы алайық. Сахнада ән айтқанда әннің алпысы ке тамырын едеп қоятын қума таланттар. Даламыздың дарамыздары Жігер тобы. Қайтадан қосылғандарыңа шүкір. Енді осылай аржырамаймыз ғой, кете береміз ғой. Қошеметке байқа ішкені, соған байланысы кені. Жігер тобы. Артан сағындық, берекет тобы. Қанаттарын қалықтай берсін, әдемендер сіздерден албыз билейміз. Қанаша. Көңілге қарады. Ассаламу алейкем, Алматы. Кеш жары.
сен жанымда жүрмесең, махаббаттың бар екенін өмірде сезбес едім. Сен жанымда жүрмесең. Тамаша сенестер қалы, бәрі көңілді. Тамаша, рахмет, ассалаумағалейкум тағы да. Жазды көңілге қалай. Бірге тамаша, төрті. Жұмысты бағасы бірге қанеке. Ортаға қанеке, ерке қызарымыз қалда, билет тұрашқа. Ұнаттым сені соны білгейсім. Ай, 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 сыңарым болдым төліп. Ай, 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 жырлайды сен деп жүрек. Ай, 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 кеудеме сыймай кештерде. Жігер тобы, құрмет қошеметтеріңіз. Құрметті достар, шынымен де жігер тобы баршамыз осы жерде бір жігерлендіріп, қуантып тасады деген ойдамыз. Бүгін бізде қонақта жігер тобы, қош келдіңіздер. Қош келдік. Ассалаумағалейкум.
Көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күй жазда жадырап күшті болды. Мерекелік жаздық, демалыстарыңыз сәтті өтсін. Көңіл күйлеріңіз әрқашан да жазда жадырап жүре беріңіздер. Әрине, мынау пандемия кезінде әбден концерт сағындық қой. Бүгін халықты көріп, мына сахнаны көріп, шында да мынау шабытымыз ашылып, рахаттанып отырмыз. Рахмет үлкен Жұлдыз ТВ арнасы жасай берсін. Көрермендеріңіз, көрермендерге деген тілектеріңізбен бөліссеңіздер. Дәл қазір сіздерге «я жоқ» деген жауап талап ететін сұрақтар қоямын, тез-тез жауап береміз бір-бірден, иә. Махаббат туралы өлең жазған кезіңіз болды ма? Әрине, болды. Бір көргеннен ғашық болдыңыз ба? Әрине. Мектепте немесе жұмыста ұйықтап қалған уақытыңыз болды ма? Болды, әрине. Үйден қашып кеткен кезіңіз бар ма? Иә, жиі-жиі. Керемет. Ерлер мен әйелдер бірдей деп ойлайсыз ба? Жоқ, ердің аты ер ғой. Әрқашан да биік болып тұру керек қой. Құрмет қошемет. Сіздің ойыңызша ер мен әйел тек қана дос бола алады ма? Ер мен әйелдің арасында достық болады ма? Жоқ, ондайға сенбеймін мен. Ақша ұрлатқан кезіңіз болды ма? Болды, қалтамнан түсіріп алған кездер де болды. Есіміңіз өзіңізге ұнайды ма? Қалай? Есіміңіз өзіңізге ұнайды ма? Әрине ұнайды. Жақсы, көп-көп рахмет. Бізде қонақта болған жігер тобы. Тағы да қазір сахнаға шығатын өнерпаз алдарыңызда өзінің мың бұрылған биші қыздарымен сахнада Берік Сансызбай. Құрмет, қошемет. Жаным мені, мені қай елде жүрсің? Лондон, Париж, Амстердам. Айвар мен жылдар өтер талай. Уақытты жүрем санай-санай. Бір күні біздер қосылармыз қайтадан. Аэропорт, вокзал, арамыз жолдар. Іздедім сені, іздедім. Армандап сені, армандап сені. Аэропорт, вокзал, арамыз жолдар. Іздедім сені, іздедім. Армандап сені, армандап сені. Шағымдай үмітті қайта шалғағандай. Асықтым саған ұшаққа жоқ бір билет. Амалым бітті аялдадым. Өзіңді тағы қиялдадым. Бойымды бүгін тәтті сезім тұр билет. Аэропорт, вокзал, арамыз жолдар. Іздедім сені, іздедім. Армандап сені, армандап сені. Аэропорт, вокзал, арамыз жолдар. Іздедім сені, іздедім. Армандап сені,
қайдан сені іздедім, армандап сені, армандап сені. Аэропорт, вокзал, арамыз жолдар, іздедім сені, іздедім, армандап сені, армандап сені. Берік Сансызбай, құрмет қошеметтеріңіз достар. Міне, бір өзі бір сахнада екі қызбен билеу деген оңай емес. Керемет. Сөз жоқ, ал енді құрмет достар, тағы да алдарыңызға тамаша өнерпаздарды қарсы алыңыздар. Қазақ сахнасының міне жас таланттары, хас таланттары деп айтсақ болады. Міне, ән айтқанда шынымен де керемет көңіл күй сыйлайтын әнші Қуат пен Қуаныш, қарсы алыңыздар. Ассаламу алейкум. Сынба, сағынсаң да бата берме мұңға, тек жығылма торда. Жүрегіңнің айтқан сөзін таңда, мойын бұрма күнде. Көңілсіз боп керек емес мүлде, олай жүрме жаным керме. Мұң дегенің ол қараңғы түрме, адасасың кіргенде. Осы болар жүлден түсіндім мен күнде. Көңілсіз боп керек емес мүлде, олай жүрме жаным кірме. Мұң дегенің ол қараңғы түрме, адасасың кіргенде. Көп-көп. Келесі әмізді қабылаңыздар. Хау! Ал сіздердің құрметтеріңізге! Не жұмбақ сенің шоқ-шоқ жанарындағы, шешуін таппай от боп жанамын бәлі. Кеште ертеде мені өртеме, жауабы табылмады. Сұрағым сенің маған ән болып тұрса қуанам. Алыстап кеттің менен шын сағын алам.
қолда гитарам, әнмен зитабам, жақында тағы маған. Оралым өткен шаққа қайта барғым келеді, өткенді еске алу әннің керегі. Сезім жалғасам, бір ән арнасам, есің ал күнде мені. Оралым өткен шаққа қайта барғым келеді, өткенді еске алу әннің керегі. Сезім жалғасам, бір ән арнасам, есің ал күнде мені. Жоғалмай жүрсе деймін ғашықтың бәрін, армандап саған бір сыр ашыппын бағым. Сүйді кім кімді осы бір күнді, қанша жыл күттім жаным. Не жұмбақ сенің шоқ-шоқ жанарыңдағы, шешуін таппай ұтпоп жанамын бәлі. Кеште ертеде мені өртеме, жауабы табылмады. Оралып өткен жаққа қайта барғым келеді, өткенде еске алу әннің керегі. Сезім жалғасам, бір ән арнасам, есің ал күнде мені. Оралып өткен жаққа қайта барғым келеді, өткенде еске алу әннің керегі. Сезім жалғасам, бір ән арнасам, есің ал күнде мені. Рахмет. Келесі кезекте осы өнерге жаңадан қадам басып жатқан Нұрай Жеңісбек қыз деген қарындасымызды аға қарындас әнімен шақырамыз. Кәнекей, қошемет. Сені жақсы көремін, арманыңа сенің.
шашып терезенен құлап тапшы жаңбыр жауа Жеңісбек қызы, құрмет қошеметтеріңіз. Өнер өрлей берсін, жұлдызым жарқырай берсін. Мінекей қадірлі өнер сүйер қауым, тамаша қаланың ең көрікті жері Көктөбедегі кездесу осымен тамам. Я, жұлдыздар әлемінде саяхат жасадық, әдемі әндер тыңдадық, е? Жалпы концертті сағынып қалған екенбіз. Әрине, шынымен де міне талайдың арманына айналған осынау әдебиет пен мәдениеттің ордасы, жалпы мың жылдық тарихы бар міне Алатаудың баурайында міне Көктөбедегі кездесу кеші осымен аяқталды. Бүгінгі музыкалық Жұлдыз ТВ арнасының кеші осымен тәмам. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар. Әр сәрсенбі Көктөбеге қарай ағылыңыздар. Себебі сіздер үшін осындай тамаша концерттік бағдарлама әр сәрсенбі күні керемет бір ән әлемінде сіздерді көңіл күйге бөлейді. Ал енді аман есен қыдырыңыздар, шаршамасаңыздар, әлі де тамашалаңыздар, көріңіздер, Көктөбені аралаңыздар. Содан соң жайлап үйімізге қайтайық. Жолдарыңыз болсын. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар. Әр қашан сіздермен бірге Жұлдыз ТВ арнасы. Аман болыңыздар. Барлық қала құшағын ашқан маған Атырау мен Ақтау Өскемен мен Семей Сағынышпен келдегей Павлодар